Үйдің көркі – жиһаз. Ол да пәтердің интерьері. Жыл мезгіліне қарай өзгеріп отырады. Бүгін осы жылдың трендтегі мүліктерімен танысуға келдік. Қазіргі таңда қандай дивандар сәнде? Тұтынушылар тарапынан қандай дивандарға көп сұраныс түседі? Көбінесе міне осы диванға сұраныс көп түседі. Бұл біздің трендтегі дивандардың бірі. Бұның бір ерекшелігі қазіргі тұрған осының үстіндегі мата ол сусындырмайды. Үйінде кішкентай балдары бар үйлерге бұны деген заказ беруге болады. Осы диванды тап осындай матамен өте керемет болады. Және де коммерческий жерлерге, бұл яғни кафе, ресторандарға өте ыңғайлы мата болып есептелінеді. Өткені бұл су сындырмейді, шан сындырмейді, сондықтан жалпы сүт, сусындар төгілсе де ешқандай дақ қалмайды. Бұл диван біздегі тоже трендтегі диван. Бұның ерекшелігі өзі екі түрлі матамен жүреді. Бір жағы көк түс, бір жағы сары түс. Бұны ауыстырып қоя беруге болады. Бір түстен шаршап кетсеңіз, екінші түске ауыстырып беруге болады. Яғни тек қана жиһазды ауыстырып қана қоймайды, тек қана бір түске. Өзіңізге керек ұнайтын екі түсті таңдайсыз да, тек ауыстырып қоя беруге болады. Сонысы жақсы. Қазіргі трендтердің ішіндегі диван, бұл негізі Еуропада да осындай модельге ұқсастары бар. Бұның қазіргі матасы рогошка деп аталады, ол өте мықты, сапалы. Көп адамдар осыған қызығады, бұл деген негізі Еуропада да осыған ұқсас модельдер бар, ал Қазақстанда тек қана біз осындай модельді шығарамыз. Міне тағы бір диванымыз, бұл деген өзі моделіне жүреп, екі жағынан бұны ауыстырып алып тастауға болады, ортасындағысын бөлек кресло ретінде қоя салуға болады. Сонысы ыңғайлы. Бұндағы пено полиуретан, яғни бір сөзбен айтқанда бұның поролоны өте мықты, сапалы. Адам отырғанда поролоны отырып қалмайды, өйткені бұнда бір сөзбен айтқанда эффект мемори деген бар. Эффект памяти өзі деген сіздің отырған қалпыңызды қабылдап алады да, содан кейін жай ғана өзі көтеріле қояды. Үстінен егер балалар жүгіретін болса да, дәл осы қалпын сақтайды. Дәл осы қалпын сақтайды. Осы сәтте біздің көрермендерімізге қандай кеңес айтып өтер едіңіз? Жалпы диван таңдаған кезде қандай нәрселерге көңіл бөлген дұрыс? Кеңес біріншіден ол сапалы болу керек диван, екіншіден ең бастысы мата. Сапалы мата таңдалу керек. Өйткені көбінің үйінде қазір кішкентай балалар бар, сондықтан кішкентай балалар білесіз өзіңізше енді әдеттегіде сызып, ойнап, секірген жақсы көреді, сондықтан сапалы мата болғаны дұрыс. Қазір негіз таңдаған кезде адамдардың ойы екіге бөлініп кетеді. Бұл жерден бір түске ешкім тоқталмайды, өйткені қазіргі таңда дизайнерлардың өздері көбінесе проекттерінде әртүрлі түстер қосады. Ол яғни жасыл, көк, сары, терракот деген түс бар. Сондай түстерді көбінесе қосады. Бірақ көбінесе адамдар нейтральный түстерге жақын болады, өйткені нейтральный түс ол любой нәрсеге үйлесе береді, үйге де үйлеседі, әртүрлі мебельге де үйлеседі, және де адам ол түстен шаршап кетпейді. Бұл ашық түсті сұр түс, және бежевый түс, ақ түс, сондай түстер.